Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima allamtana wa zidna ilman wa tuqan wa amalan wa ikhlasan ya rabbal alamin. Ama ba'd. Biz arqay sabahımız alasıramız. Qarama qayşılığı var sipatlar ötkemiz biz altında. Endi bugün qarama qayşılığı joq sipatlarды bastaymız inşallah. As-sifatu allati la didda laha. Яғни қарама қайшылығы жоқ сипаттар, яғни антонимі жоқ. Бұл сипаттар алдындағы төрт сипат бар еді ғой, қарама қайшылығы бар. Ол әрбір сипат бір-біріне қарама қайшы. Ол 29 әріпті екіге бөліп қарастыратын. Иә? Бәленше әріп мына жақта, мына сипатта, ал қалған әріптер мына сипатта деп айтатын. Ал енді қарама қайшылығы жоқ сипаттарда олай бөлінбейді. Яғни қарама қайшылығы жоқ сипаттар кейбір әріптерге ғана тән болады. Бүкіл әріп сипатталуы шарт емес та, бұл қарама қайшылығы жоқ сипатта. Сондықтан бір сипатта бір екі әріп қана болуы мүмкін, басқа әріптерде жоқ. Басқа әріптердің бойынан табылмайтын жеке дара бір сипат тек бір әріптің бойында немесе үш төрт әріп бойында ғана болуы мүмкін. Жақсы, енді бүгін бастайтын бірінші қарама қайшы жоқ сипаттың біріншісі ас-софир. Софир, яғни софир мағынасы, тілдік мағынасы ысқырық деген мағына береді. Иә? Ол дегеніміз енді не? Тәжвид ғылымында қалай оны түсіндіреміз? Хуа хиддатун фи саутил харфи танша'у ан мурурихи фи маджрин дайиқ дейді. Яғни софир деген не нәрсе дейді? Ол на әріптің дыбысындағы бір өткірлік дейді. Яғни әріптің дыбысы талған кезінде бойында болатын өткірлік. Өткірлік дыбыс дейді. Не істейді ол? Қайдан пайда болады? Ол тар жерден, яғни тар махраждан әріптің өтуі кезінде, тар махраждан әріптің өтуі кезінде пайда болатын дыбыстың ысқырығы дейді. Дыбыстың байтқанда ызыңы, бір дыбыстың өткірлігі. Осы сипат софир деп аталады. Ол енді қайдан пайда болады? Қандай тар махраждан пайда болатын сықырық? Ол қазір тоқталамыз, екі тістің арасынан шығады дыбыс. Ол қандай әріптер? Уа хуруфуху, яғни софир әріптердің айтып өтетін болсақ, ол үшеу екен. Сот, син, зәй. Сот, син, зәй әріптеріне софир әріптер болып есептеледі. Үшеуінің бойында да ысқырық сипат бар. Тек қана үшеуінің бойында, басқа ешқандай әріптің бойында жоқ. 26 әріптің бойында жоқ. Суретке қараңыздар, мына жерде син мен зәйдің бейнесі көрсетіліп тұр. Әс, син айтып отырмын, иә? Әс, тілдің басы астыңғы күректістің ішкі арқасына тиюде. Сонымен қатар дыбыс шыққан кезде не істейді? Әс, дыбыс жаңағы екі тістің арқасына соғылады, яғни екі тістің ішкі үстіңгі астыңғы күректістердің ішкі жағына қарай соғылып тар махраждан, тар жерден ысылып шығуы. Ысылып, ысқырық болып шығуы. Міне сол дыбыс осы үш әріптің бойында ғана бар сипат. Басқа ешқандай әріптің бойында ондай жоқ. Екі тістің арасынан ысылдап шығатын дыбыс тек осы үш әріптің бойында ғана бар. Түсінікті ғой? Әс, әс, ысқырық. Әс, әз, әз. Түсінікті ғой? Басқа ешқандай әріптің бойында ысқырық болмау керек. Кейбір бауырларымызда зәл деп жатқан кезде ысқырып атады. Кейбіреулерді зон айтып жатқан кезде сықырып жатады. Қате ол. Валлаху ла юхиббу зоалимин деп жатады. Зоалимин. Зо. Зо деді. Зо. Зо деді. Қате ол. Зо деген кезде сықырық шықпау керек. Өйткені сіз екі тістің арасынан шықпайды дыбыс. Тілмен үстіңгі күрек тістің арасынан шығады. Зо. Зо. Келген. Тілдің үстінен келеді ғой дыбыс. Дыбыс келген кезде во, во. Екі тіске тиіп шықпайды да, тіл мен таңдайдың арасынан шығады. Сол себепті сықырық пайда болмайды. Зәл де солай, зәл.
Әл-ләзина емес. Әл-ләзина дейді кейбіреулер. Зәлікәл-китаб ла райба фих. Осындай кездерде сықырық шықпау керек. Сәдә солай. Иә? Фа амма адун деген сияқты, иә? Фа амма самуду фа ухлику биттагия дегенде. Садақаллаху лазим. Сондай аяттарда, мысалы, аузу биллахи мустанир джим. Фа амма самуду. Жақсы? Енді бұл түсінікті болды деп ойлаймын. Сот та солай. Просто бейнесі басқаша болады кішкене. Арқасы майысады, алқымжақ қысылады. Бірақ тиетін жері бір. Тілдің басы астыңғы күрек түстің арқа жағына, ішкі арқа жағына тиеді. Тоже тағы да сол сияқты екі тістің арасынан ысылып дыбыстың шығуы болады әр арқа. Сот син зай. Бұл бірінші сипат. Екінші сипат, қарама қайшылығы жоқ сипаттардың. Ол қалқала. Әл-қалқалату. Қалқала дегеніміз тілдік мағынасында әл-харакатул иттирабия дейді. Бұл дірілдеп қозғалу деген мағынаны береді. Тілдік мағынасында дірілдеп қозғалу. Түсінікті ғой? تقول العرب عرب تربيت فايدة ديكن تقلقلت القدر على النار قزان وطن اسمده شاي قلت تبيت ديكن قزان تمام قسكين جزدي قزان خوزوان جزدي تنسيل جندي صلاة ايتا ديكن تقلقلت يعني تنسيل دي درل دي وطن اسمده قزان شاي قلت جدر يعني شاي قلت درل ديو ديكن مانا بيرد يعني ني ديكن اهتزت درل ديو немесе ваттарабат тоже шайқалу деген мағынаны береді. Түсінікті, иә? Көріп жатыр ма? Максим көтейін бе? Жоқ. Енді истилахан терминдік мағынасын тоқталатын болсақ, хия ихрожул харфул муқалқал халата сукунихи биттабауди байна тарафай удвин нутқ دون أي صاحبه شائبة حركة من الحركات الثلاث. يعني терминдік мағынасы қалқаланы. Ол қалқалалы әріптің сукунды болған кезінде екі дыбыс мүшесінің бір-бірінен ажырауы арқылы әріптің шығуы дейді. Екі дыбыстың ажырауы арқылы шығуы. دون أي صاحبه شائبة حركة من حركات الثلاث يعني إيش حركتين بر حركة ولا إيش حركة بريا آ إي أو دجن صندى آ إي أو دجن إيش حركتين بروني أقسمايتين بر حركة تخصص بر ده بس تغاس بشق بوجريك تيقنا درل بوك بولد سنزون مثال بلاي أستعوذ بالله قل هو الله أحد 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 دوات شمول قل هو الله أحد سنتوية قل أعوذ برب الفلق فلق دوات بغر فلق دي سنجز خركة ببت فلق تقنا فلق درل درل غلو فلق فلق سنتوية ينده سنة سنة دواتر бұл қалқалада әрқашанда екі дыбыс мүшесі дыбыс ағзасы бір-бірінен ажырау арқылы пайда болады. Тиіп ажырау арқылы. Қофты тілдің арғы жағы жұмсақ таңдайға тиіп, сосын ажырау арқылы шығады. Фәләқо, фәләқо, қо, қо. Көрінсе? Бірақ жақ қозғалмау керек. Фәләқо, фәләқо. Тек ағзалар дыбыс мүшелері ғана ажырайды бір-бірінен. Ал егер де жақ қозғалатын болса, онда харакат болады. Фәләқа, фәләқа десеңіз бір. Фәләқа. Егер жақ қозғалатын болса, онда не болады?
Фәләк. Харакат ура. Фәләк. Фәләк. Сол сияқылды. Бә. Тәббәт ядә әби ләхәби вәтәб. Вәтәб. Бә. Ер ғана бір-бірінен ажырайып болды. Жақ қозғалма бір. Вәтәб. Вәтәб десеңіз, ер қозғалса, оны харакат болады. Ер, жаңында, жақ қозғалса. Жақ қозғалмай тек ерін ғана бүйтіп ашылатын болса, онда ол не болады? Қалқалау болады екен. Оған келеміз, Құдай қаласа. Сол кешіңіз жүре берсем болады. Бүгін бірінші сабақ еді, келесі сабақта иншалла дұрыстап танысамыз. Сіз сізбен таныспайдық қой, сіз қана. Таныспай танысамыз деп, келесі сабақта. Сіз осы сабаққа қатыса бересіз бе? Иә, қатысамын. Аха. Болды. Сізбен онда кейін танысамыз. Торик, не? Аха. Қазір сіз жасыңыз ба? Ол жасы практикасында. Жасы. Уахуруфуху, уахуруфуха, қалқаланың жалпы әріптері бар, қанша екен? Хамсату, хамсатун, яджмауха, жалпы бес, бес әріп қалқаланы. Иә. Құтбу жәдин, иә? Құтбу жәдин. Сұнты ой, құтбу жәдин бес әріп. Осы бес әріп қалқаланың әріптері ой істеліп. Әзір, қандай әріптер? Құтбу жәдин. Қопто, бә, джим, дәл. الفرق بين الساكن والمقلقل والمتحرك жалпы қалқалалы сукунды қалқалалы сукунды харакатты әріптердің арасын ажырату айырмашылығы қандай сукунды әріптің харакатты әріптің қалқалалы әріптің айырмашылығы қандай міне соған тоқталайық міне таблицада көріп тұрғандарыңыздай сукунды әріп мынау мынау қалқалалы әріп мынау харакатты әріп дейді мысалы иә кеп тұр мұны мынау шығу жолы шығу деген яғни дыбысталу жолы түсінікті ғой иә дыбысталу жолы тоқтап қалды ма жоқ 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 анау просто жанып қойып тұр да дыбысталу жолы сукунды әріп қалай дыбысталады беттасадум дейді соғылумен екі дыбыс ағзасының бір бірімен соқтығысумен дыбысталады солай ғой ажыраумен емес соқтығысумен әб Ақ, ақ, тиіп отыр ма ағзалар иә? Әж, әф, әб, әм, ән, ар. Түсінікті ма? Екі дыбыс ағзасы бір-біріне тиіп отыр. Қалқалалы қалай болады? Қалқалалы. А, енді сол қарайық сукунды. Бір-біріне соқтығысады, соқтығысумен дыбысталады. Ал енді одан не пайда болады? Соқтығысудан еш нәтиже жоқ. Яғни ештеңе ары қарай күтілмейді. Иә? Ол артық не ештеңе артынан ажидат етпейді. Қараңыз, юсахибу, юсахибу хуруджаху. Сол шыққан кезде бір нәрсе ілесе ма? Жоқ. Әб болды. Аға ештеңе жоқ. Ал қалқала керек, ол қалқала биттабаут. Қалқала қалай пайда болады? Қалқалы әріптер бір-біріне соқтығысып, кейін ажыраған кезде пайда болады қалқалалы. Ажыраумен болады. Қалқалалы болып қашан? Екі ағза соқтығысып қана жабысып қана қалмау керек бір-бірінен ажырау керек сол кезде шығады қалқала түсінікті ғой иә әб әб дегенмен қалқала болмайды кейбіреулер құлху аллаху ахад дейді ахад дегеннен қайдан қалқала шығады ахади ахади соғып алып қалу керек ахади түсінікті ғой иә одан бірдеңе ілесе ма ары қарай ештеңе ілеспейді яғни харакат ештеңе шықпайды тек қана болды діріл ажырайды болды түсінікті ғой иә ал харакатты әріп тоже табаут биттабаут болады қалқалалы сияқты тоже ағзалар бір бірінен ажырайды бірақ соңына не ілеседі харакат харакаттеседі көрдіңіз ба харакатты әріптің қалқалы әріптен айырмашылығы сол артынан харакат ілеседі яғни харакат пайда болады енді өтеміз біз харакат қалай пайда болады ол жақтың қозғалуымен пайда болады жақ қозғалмаса тек дыбыс ағзалар ғана бір бірінен ажыраған болса онда ол діріл болып есептеледі қалқала болып есептеледі түсінікті ғой иә مقارنة بين الحرف الساكن والمقلقل والمتحرك عند جناب حركة قلقلة سكون د عرتين عرسن عزر صاص تبطر مثال نو سكون د كيس سكون د وغان جزده بانن سكون د وغان جزده أب أب سمت ويا قلقلة مس نو بانن قلقلة وغان جزده كسا سكون د بانن قلقلة وغان جزده كسا أب ерін қозғалып отыр көрдіңіз тек қана
жақ орында әбі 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 түсінікті ғой иә. ал мынада мынада харакатты бә харакат болып тұр, яғни фатхалы болып тұр. мына жерде қараңыз, әбә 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 бә әбә түсіндіңіз бе? бә әбә әбә, яғни жақ ашылып жауып жатыр. соны айтып жатыр мына жерде. енді харакат қалқаланың жалпы мәртебелері бар екен, ну деңгейлер. қалқала бір кезде жуан қалқала болады, кейде қалқалар слабыйлау болады. қай кезде? лил қалқалати мәртебатан, қалқаланың екі мәртебесі бар дейді, екі деңгейі. бірінші кубро, жоғарғы, ең жоғарғы қалқала деп аталады. ол қашан? айндал вақфи алал харфил муқалқал, егер де қалқалалы әріптің тұсында тоқтайтын болсаңыз, яғни қалқаласы бар әріп бар ғой, қалқаласы бар сөз, сол қалқалап айтқанда сөздің соңында келсе, сосын сол сөздің соңынан тоқтайтын болсаңыз, яғни қалқалалы әріптің тұсынан тоқтайтын болсаңыз, онда қалқала жуан болады. түсіндіңіз ба? қалқала жуан болады. мысалы нахву әл фалақ әл фалақ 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 қоф жуан болады, көрдіңіз ба? мына жерден ба? мұхит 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 мынау экран ба? кәсәб кәсәб, түсінікті ма? сукунды болған кезде, яғни сукунды болған дедім ғой, яғни сол қалқалы әріптің тұсынан тоқтайтын болсаңыз, онда қалқала күштірек болады. кәсәб, түсінесіздер ғой иә? бәхиж бәхиж, әхәд, көрдіңіздер ма? барлығында тоқтап жатыр соңында. тіпті хаққо хаққо дегенде де солай. енді соңғы әріп қоф болып тұр ғой, сукун, не харакатты, бірақ не ғой, сукун болып тұр. уәтәб әлхадж әлхадж әшәдд, түсінікті? мынандай естіпедіңіздер сіздер, қалқала егер де шәддәл болса күштірек болады деген. соған тоқталады қазір. енді суғро, ең кішкентай, яғни жоғарғы қалқалалы төменгі қалқалалы болып есептеледі, иә? күшті қалқалалы, әлсіз қалқала. мынау енді кішкентай қалқалалы дейді, қалқаланың ең төменгі деңгейі. иза кана аль-харфу муқалқал васат аль-калима әуил калам, мысалы қалқалалы әріптің сөздің ортасында немесе сөйлемнің ортасында келсе, тоқтамайсыз да ол тұстан оқып бере бересіз, ол кезде қалай болады? ол кезде қалқалалы әріпті қатты жаңағындай қалқалалы әріптің тұсынан тоқтаған сияқты былай дыбысталмайды, ол әлсіздеу болады, дуа қатты шықпайды да. мысалы қалай? яқұди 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 яқо яқо дуи деп айта алмайсыз бәрі, қатты қалқалалы шықпайды, түсінікті ғой? яқо дуи деп береді. ютаиму ютаиму ютаиму, түсінікті ғой иә? юбсирун уәтәб деген сияқты, юбсирун деп айтылмайды, былай айтуға да болмайды. кейбір кісілер бар бөліп айтады, ол қате. юб сырун деп бір сөзді ше бөліп айтады, қалқалын жеке жеке тұрғанда ғана сөздің соңына тоқтайтын қалқала сияқты қылдырып шығарады да, ол қате. ол бір сөз ғой, сіз неге бөліп айтасыз оны? юб сырун юб сырун деп айтуыңыз керек, ал бірге айтсаңыз қалқалы ондай деңгейде шықпайды, түсінікті ғой? уяджалун ядхулун, түсінікті ма? ядхулун лиюнфиқ зу сәатин мин сәатих вәлә туштит уәхдина
ولا توش تيطو توش تيطو تيطو тоқтамайсыз иә вала туш тето вал вахдина деп жалғасып кеткен кезде тоны жуан қылып қатты айтпаймыз яғни қалқалаған жуандығы айтпаймыз фансаб ва иля деген кезде тоже сөздің орта сөйлемнің ортасында келіп тұр сөздің орта соңында болғанмен де сіз тоқтамайсыз ол тұста сол сияқты юхрич мин деп арға жалғастырып кетсеңіз қатты қалқалауға шықпайды قد افلح деген сияқты түсінікті ғой түсіндірдім ба енді ескерту اذا ادغم حرف من حروف القلقله жаңа айтқан нәрсе қалқала әріптердің ішіне басқа бір қалқала әріп кіретін болса идғом қылынатын болса яғни шәддәлі болатын болса өз сияқты бір қалқалы әріпке немесе қалқалалы әріпке ұқсайтын бір әріп кіретін болса ішіне түсінікті ғой иә жыныстас бір әріп кіретін болса жыныстас дегеніміз қалай махрадж бір бірақ кейбір сипаттары әртүрлі сондай әріптер кіретін болса фәлә юқалқал ол кезде қалқалалы қылынбайды қалқалы қылмайды дегеніміз қалай яғни қалқалы әріп өз сияқты бір қалқалы әріптің ішіне кіреді немесе қалқалалы әріп басқа бір әріптің ішіне кіріп кетеді мысалы өз сияқты қалқалы емес ол бірақ басқа бір әріп бар ғой мысалы жыныстас сол әріптің ішіне кіріп кететін болса онда қалқалалы әріп қалқалалыға шықпай қалады ол кезде қалқалалы болып дыбысталмайды мысалы хаққот негізі хаққа қот негізі хақ дегенде бірінші қоф сукун болып тұр екінші қоф харакат болып тұр негізі бірақ сіз бірінші хақ қоф бұл жерде ол негізі бірінші қоф сукунды ғой мен оны қалқаланы шығарамын десеңіз ол қалқалы болмайды бәрі идғом қылынғаннан кейін ол қалқалалығынан жойылады түсінікті ғой иә қалқалалы сипатынан айырылады хаққот хақа қот деп айтылмайды неге из ләу қалқала дейді из ләу қулқила ләмфәккәл идғом егерде ол жаңа идғом қылып кеткен қоф бар ғой жаңағы қоф болсын басқа да жаңа қалқалы әріп болсын қалқалалы қылып айтылатын болса онда идғом ашылып кетеді дейді енді идғом жасалмай қалады ол кезде түсінікті ғой иә хақа қот деп ажыратылып кетеді бөлек ол енді қате грамматика бойынша сондықтан грамматика бойынша идғом жасалады міндетті түрде ал идғом жасалған кезде қалқалалынан айырылады қалқалы әріп түсінікті ғой иә әттоләа тоже әттоләа дегенде әттоләа деп айтамыз раббана раббана емес сол сияқты сәджәжа арада кете береді әтториқо иә түсінікті ғой иә уәл яктуб бәйнәкум дегенде солай екі бір біріне кеп қалыпты көрдіңіз ба уәл яктуб бәйнәкум деп айтпаймыз біз құранда келеді осылай уәл яктуб бәйнәкум деп айтып қате бұл жерде біз уже идғом жасауымыз керек міне идғом мислайн мутамасиляни яғни екі ұқсас әріптің бір біріне кіруі керек міндетті түрде бірдей әріп біреу сукунда екінші харакат болып келіп тұрса бірге шәддәл қылып оқимыз түсінікті уа қад дәхалу деген сияқты түсінікті ма уа қад дәхалу деп айтпаймыз көрініп отыр ма нұреке нұреке памятьқа кетіп жатыр ғой сізге тәббет сүресіндегі қалай болды тәббет сол ғой тәббет деп айтылмайды да тәббет деп айтылады иә тәббет түсініп отырсың нұреке ютубтан көріп аласыз ба қолым кедергі салып тұр ғой деймін сондықтан ана жақтан сәкеңі көрмей қалады кіріп шығып отыр сол сияқты қараңыздар енді сол сияқты мына жерде жыныстас әріп келіп тұр жыныстас әріп дегені яғни махражы бір бірақ несі бөлек сипаттар бөлек мысалы қараңыз ахату дегенде томен тәне махражы бір барлығы күректістің
түбінен шығады. Сол емес пе? Сүтінгі күректің түбінен шығады. Жуан болып кіріп, тышқап шығарамыз. Дәл бірдей. Махраджы бір, бірақ сипатыны әртүрлі. Біреу истиана, біреу итбах болса, біреу инфитах деген сияқты. Түсінікті ғой? Сондай әріп келсе де, то бәрібір өзінің қалқалауын жоғалтып алады. Ахатту. Ахатту. Ту демейсіз ғой. Түсінікті ма? Сол сияқты. Бәсәтте. Бәсәтте. Бәсәтто темес. Бәсәтте. Бәсәт деген бәс. Бәсәт. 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 Мына мутаджанни сәнім. Тәррот. Тәрроттум. Көрдіңіз бе? Тәррот. Тәррот. Тум. Ана қау болып кіріп, тай болып шығамасында? Иә. Жоқ. Екіріп, екі болып. Егерей болып кіріп, не дейді? Таудай болып шығасың дейді, сол сияқты болып кіріп. Иә. Иә, кетсі жаңада. Таудай болып кіресің, шегедей болып шығасың. Яғни, жуан әріп бұл жерде. Тайға кірген кезде жоғалтып алады. Бірақ то бірден бір тоқтай кірмейді, идғам жасалмайды. Яғни несі? Қалып қояды. Ол бөлек әңгіме. Идғамға қатысты кетеміз ғой. Иә? Біздің айтқанымыз мына жерде айтып жатқанымыз ол қалқалағынан жоғалтады. Қалқалағынан жоғалтады. Сол сияқты тәрротту дегенде сол. Екінші ескерту. Жаңа мәселе. Шәддәл болған кезде қалқалағы жуан бола ма деген сияқты. Кейбір кітаптарда сөз жазып қойған ғой. Шәддәл болған кезде жай сүкінді болған жерден қарағанда қалқалағы мощный болып мықты шығады деген сияқты әңгімелер бар да, сондай кітаптар жазылады. Айман солай тұрушы айтады. عند الوقف على حرف قلقلة مشدد شدل قلقلالы әріптің үстіне тоқтаған кезде дейді. Тоқтадың кезде сол тұстан. Нәху, мысалы, хаққа деген кезде. Кейбіреулер хаққа деп айтады. وتب الحج أشد. Осы кездерде не істеледі дейді. Фа иннал қалқалата такуну сани минхума. Лисани минхума дейді. Бұл жерде дейді, қалқала дейді, тек қана екінші әріпте ғана болады дейді. Бірінші әріптің мүлдем қатысы жоқ деп отыр. Түсінікті ма? Екі әріп қой өзі қалқа. Қоф, енді шәддәл болып тұрған. Бірінші қоф, ол жай сүкун болып тұр, болды. Қатысы жоқ ешқандай. Ал екіншісі болып, екіншісі не болады? Екіншісі ғана қапалы болады. Бене жалғыз өз тұрған сияқты. Ли аннал ауала мудғамун. Біріншісі өйткені бірінші қалқалы әріп бар ғой, ол мудғам болып тұр, ол кіргізілген болып тұр. Яхруджу биттасадуми байна тарафай удвин мудғ. Яғни екі жаңағы дыбыс мүшелерінің арасында соқтығысумен шығады дейді ол. Соқтығысумен мудғом шығарылып, мудғом болып тұр. Болды. Хақ. Болды. Екі дыбыс мүшесінің соғылуы арқылы кіргізілген әріп болып тұр ол. Бітті, идғом болып қап тұр. Жай сүкін әріп. Алды айттық қой, сүкін әріпте не жоқ? Қалқала жоқ. Сүкін әріпте қалқала жоқ. Енді сүкін әріптен ештеңе әрі қарай жалғаспайды. Енді уа алейхи فلا اثر للتشديد على وضوح قلقله المشدد بجدد екен осыған байланысты дейді не жоқ дейді жаңағы қалқалалы шәддәланған қалқалалы қалқаланың ашықталуына шәддә болуының ешқандай әсері жоқ дейді яғни шәддә болып келген кезде бейне бір қалқаланың күштілігі артады деген нәрсе жоқ деп отыр ешқандай әсер жоқ деп отыр шәддәнің қалқалаған ешқандай әсері жоқ түсінікті ғой сондықтан да бұл жерде фәл қалқалату фи әл хаджи мысалы әл хаджи дегендегі қалқалау емес па джим соңында ол мисля қалқалати фил бахидж бахидж дегендегі қалқалау бірдей дейді ешқандай айырмашылық деп отыр әл хаджи дегендегі джимнің қалқалалығы бәхидж дегендегі сүкінді қалқаланың қалқалығымен бірдей ешқандай деңгейі артып кеміп кеткен жоқ түсінікті ма шәддәл болсын жай ғана сүкінді болсын ешқандай айырмашылық жоқ бірдей болады
Айырмашылық жаңағындай кубро суқрода ғана. Яғни сөздің соңында келіп, немесе сөйлемнің, немесе сөздің ортасында келгенде ғана. Түсінікті ғой? Ондай мифология жоқ деп. Мифология сөздің ортасында және соңында дегеннің қаттылығы бар. Жағынан, иә? Иә, қатты болса. Шәнде болса да, соңында тұрса да, жалғыз тұрса да, екеуінің қаттылығы бірдей екеуі. Бірдей. Түсінікті ғой? Негізі ана тәжікті сұрайтын отырған сол, ана шәнде де қаттырақ шығады деген болды да. Ондай кітап. Иә, кітаптар бар, кейбір кітаптар бар. Анада әсірек, анада күштірек деген сияқты. Сонда сынды бөлінеді, бірақ ондай түсінік жоқ деп отыр. Айманы сұрайды дұрыс. Бірдей. Түсінікті? Олар дұрыс емес, анау мынау деп қатты ештеңе әңгіме айтпаған. Бірақ жалпы ондай жоқ деп отыр ғой, болды. Бірдей деп отыр, болды. Енді басқа біреудің ойын құрметтеген шығар бәлкім. Енді қалқалалыға байланысты, қалқаланы жүзеге асырған кезде пайда болатын қателіктерге тоқталайық. Қалқаланы орындаған кезде қандай қателіктер орын алуы мүмкін? Бірінші қателік: Қолту саутиха би харакати мин харакати салас. Яғни қалқалалы әріпті дыбыстаған кезде үш харакеттің бір харакетімен дыбыстап жіберу қате болып есептеледі екен. Айттық қолында, иә? Мысалы: Лақад екен деп айтады кейбір. Лақад екен. Қанды? Қодек. Неге? Өйткені алдын барлық фатха. Лақад. Және де қалқалы әріптен кейін келетін әріптердің барлығы фатха. Байқадыңыз ба? Лақад, лақад екен деген кезде. Сондықтан барлығы аналарда да фатха, автоматически фатха болып шығып кетуі негізі заңдылық та. Бірақ соған мән беру керек. Лақад екен деп айтып тұрсыздар. Лақад екен. Лақад екен деп кетіп қалмау керек. Үш харекеттің бір харекетімен шығып тұрсыздар кетпеу керек. Мысалы, тубі тум деп кетеді кейбіреу. Тубі тум ғой. Тубі тум. Өйткені алдыда домалы, кейінгісі де домалы, сондықтан байқау керек. Тубі тум. Тубі тум деп айтып кетпеу керек. Сол сияқты Ибрахим дейді, мысалы, Ибрахим деп айтуы мүмкін. Ибрахим. Ибрахим емес. Ибрахим. Түсінікті? Екінші қателік: Хатму саутиха би хамзатин. Қалқаланы дыбыстаған кезде кейбіреулер не істейді дейді? Хамзамен аяқтайды дейді дыбысын. Қалқаланы дыбысын хамзамен аяқтайды. Мысалы былай да: Құл хуаллаху ахад. Ахад деп аяқтайды. Қалқаланы дейді да, сукунды хамзаны қосып жібереді ішіне. Ол да қате. Түсінікті ғой, иә? Ас-самад. Не? Ол да қате. Сондай ғана байқау керек. Иә. Иқро деп оқыған сияқты оқып салады. Иқро мен оны. Иә, сол сияқты. Ол жерде сонда да не қалқалар бар ғой. Иә. Иқро. Сіз дұрыс. Құл хуаллаху ахад. Деп айтқан не бар да? Иә, сол айтты. Ол да келеді. Ол да қате. Ахад деп жүріп. Сол ахади деп сол жерден өзінше тыйғаны ғой анау. Сізкім сол жермен дейді да, деп қалады, сонымен хамза шығып келеді ғой. Түсінікті ғой, иә? Ахади деп қалады да. Сонда ол да қатты, сіз да ахади болды. Ахади. Енді иә, кейбір ақсақалдардан оқыған кезде сондай шығып жатады да, иә? Ахади. Ахади деп. Сондай нәрседен абай болу керек. Үшінші қателік: Мәтту саутиха ва татвируху. Мына нәрсе, нағы нәрсе. Қалқаланың дыбысын созып жіберу, ұзартып жіберу. Қалқаланың дыбысын. Қалқаланың дыбысы ә демес, и демес, у демес қой. Ө дегенде бірілі ғой. Дәй шығатын дыбыс. Сол қалқаланың дыбысын созып жіберу. Жаңа нәрсе. Өзінің шегінен асып жіберу. Ахади. Құл хуаллаху ахади. Аллаху самад деп ше. Бұл қате өсті. Батру саутил харфи мұқалқал. Қалқалы әріптің дауыс дыбысын мүлдем өзі тастау. Дыбысын шығармасаң. Ахад. Мысалы, дұрыс айтып. Яғни амма бада өзінен кейін әріптен. Мысал: яқды, яқды деп айтады ғой. Яқды деп, яқды деп айтудан қорқып өзінше. Яқуд, яқуди деп айтып қоямын деп қорқама. Яқды дей салады. Зына бәле ме? Сөз жатпаған кезде. Юксирун деп айтты. Ел айтты.
Юпсирун дейт. Қата е? Ят құлун дейт. Ят құлун. Юпсирун. Түкті ма? Юпсирун деген сияқты сәрден қате жүреді. Міне бүгінгі осы қалқалы тақырып өтті. Құдай қаласа қарама қайшылығы жоқ сипаттардың үшіншісін тоқталамыз. Ол лин әрпі. Лин әрпі деп мұ? Лин сипаты. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعه المسلمين الحاضرين اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته